Бірген дегенде бір механизм бар. Оны да мен біраз жыл болды ғой түсіндіріп жатырмын. Жарайды, сіз басқа адамдарға сенбеңіз. Өз семьяңызға сенесіз, таныстарыңызға, жаңа біз кімбі бірге жұмыс істеп жүрсіз. Біраз адамдар бар ғой, сенетін адамдар. Солармен бірігіп, ячейка жасап, ұяшық дейміз. 5-10 адам. Содай ұяшық 4.000-5.000 ұяшық болғанда, 4.000 дегенде 20.000 адам. Осы 20.000 адам митинг басталғанда 3-4 адам арттарына шақырғанда 100.000 адам бір күнде шығады. Өзіңіз білесіз, 100.000 адам жаңа қаланың ішінде жүргенде халық оларды көріп, оларды ойлап жатыр ғой. Мен де шығам, мен де шығам, бірақ қорқып жүр. Енді көбірек 1.000 адам шыққанда ол да шығып кетеді. Сонымен бүкіл Қазақстан бойынша бір күнде 500.000 адам шыққанда ана билік бір күнде құлайды. Соны түсіну Солай керек. келеді. Қалай осындай механизм жасау керек. Иә, қазір де жасауға болады оны. Қазір де. Бірақ көбісі, ой, ешекін қойшы, ана халық шыққанда мен де шығамын дейді. И қайда мастағы халық па? Біздің халық әрқайсысы солай ойлап жатыр ғой. Анау халық шықса мен де шығамын деп. Халық шықпай жатып ол біздің халық әрқайсысы солай ойлағанда халық шығады дегенде бүтін бір халық па? Қай халық? Жұмыс жасамайды, әрекет жасамайды. Бір қадам жасау керек, бір қадам. Мынау ұяшық құру керек. Сенімді адамдар бірігіп, бізге штабқа шығып, содан кейін біз айтамыз ғой. Мысалы, 19 мартта мына жерге әр қалада, 21 қалада бәріміз жиналып шығайық деп. Штабпен байланысып, бізбен бірге жұмыс жасағанда, бір күнде шығарамыз халықты.